Қайырлы күн, құрметті әріптестер. Менің бүгінгі тәжірибедегі тақырыбым білім алушылардың географиялық мәдениетін қалыптастырудағы өлкетану рөлі. Негізгі идеям оқытушылардың ақпаратты-коммуникативті мәселені шешу, географиядан қосымша сабақтарды, олардың танымдық қызметтіліктерін, белсенділіктерін арттыру мақсатында іске асыру идеясы бойынша, яғни мұғалім мен оқушының бірлесе жұмыс істеуі, өзара сенім мен түсінікті қалыптастыру, күнделікті сабақта көрініс табу. Осы идея нәтижесінде оқушылар пәнді оқуға көзқарастар қалыптаса отырып, география пәніне деген қызығушылықтар артады. Соның нәтижесінде оқушылар карта тану бойынша бірегей идеялар туындайды, кескін картамен жұмыс жасайды. Бұндағы мақсатымыз 21 ғасырды білімді ғасыр, шәкірті ғасыры, озық ойлы шәкірттің бойына білім нәрін қазіргі талап тұрғысында ұстаз еңбегінің басты нәтижесі. Яғни осыған келе өз өлкесі, оның табиғаты, шаруашылығы, экономикасы, білімдер туралы тереңдетеді. Әрбір оқушы өзінің табиғи әлеуметтік ортада өзінің қабілеті бойынша көрсетуге жағдай жасайды. Менің тәжірибемнің жетекші педагогикалық идеясы оқушы табысты, белсенді және саналы іс-әрекеті үшін сабақта жағдай жасау керек. Яғни оқушылар жеке нәтижелерін қол жеткізу тәсілі ретінде табыс жағдайын жасау керек. Мектепте жұмыс істеу барысында барлық жылдар бойы менің еңбегім нәтижелі, қызықты, оқушылардың сұраныстарын қанағаттандыру басты идеяны іздеймін. Қазіргі жағдайда оқушылардың оқыту мақсатында осындай жұмыстар бағытында оқушылар бірнеше жетістіктерге жетуде. Жер байлығы, ел байлығы деген демекші, Қазақстан әлем бойынша 9-шы орын алады, және де пайдалы қазбаларға өте бай. Қазақстан картасы батыстан шығысына дейін 3000-ге жуық, ал солтүстіктен оңтүстікке дейін 1600 километрге созылып жатыр. Бұл жерде тастар неліктен ақ және де қара түсті деген сұрақ туындауы мүмкін. Ақ түсті болу себебі Каспий теңізінің шайып жатуынан, яғни тұщы сулары, ал қара түсті бұл жерде темір, көмір, алтын, секілді көптеген пайдалы қазбалар өндіріледі. Және де бүркітті айтып кететін болсам, бұл жерде асыл тастар, картада өндірілмеген тастар болса, бүркітте өндірілген тастар. Мен Горняк жас геологтар үйірмесінің капитанымын. Менің қолымда тұрған екі компас, біреуі қарапайым компас болса, екіншісі ол карьерлік компас. Яғни екеуінің айырмашылығы айтпасақ та түсінікті. Бірінші компаста мен азимут қалай табу керектігін үйретемін. Жалпы азимутты біз табу үшін арнайы компаста қызыл арнайы сызық тұрады, сол сызық арқылы солтүстік ұшпен сағат тілі бойынша бағытталған бұрышты азимут деп айтамыз. Мысалы, компьютерді қазіргі таңда өлшейтін болсам, оның азимуты 125 градусқа тең. Құрметті әріптестер, жаңағы өздеріңіз көргендей, оқушылардың біздің мектептен тыс жұмыстар арқылы өздерінің алып жатқан білімдерін көрдіңіздер. Біздегі жаңағы тақырыбым білім алушылардың географиялық мәдениетін қалыптастырудағы өлкетану рөліндегі негізгі идеямызды ары қаратай осы тәжірибелер арқылы, үйірмелер арқылы ары қаратай жетілдіреміз. Мұғалім мен оқушының жұмыс істеуі, өзара сенім мен түсінікті қалыптастыру, күнделікті сабақ көрініс табуы тиіс, сондықтан ары қаратай нәтижеге жұмыс жасаймыз.